Қайырлы күн. Ал, қайырлы күн барша қазақстандықтар. Вот. Бүгін біз мына Ақ жол партиясының листовкасын таратып жүрміз. Басқа партиялардан бізде қаламыз ба? Маманымыз екеуміз шықтық листовка таратуға. Ашықтан ашық басқа партияларда таратып жатыр ғой, бізде осылай таратайық. Олар ешқандай қылмыс жасап жатқан жоқпыз. Ақ жолға барлығымыз дауыс берейік, мына шіріген жүйені құлатайық. Мамамыз екеміз қазір Ақ жолға листовкасын жапсырып жүрміз. Менің сіңілім Нұротан. Нұротанның адамының өзіне листовка таратқызып жүрмін ғой. Адал партиясы жүр, ашықтан ашық агитациясын жасап. Нұротанның партиясы жүр, ашықтан ашық агитациясын жасап. Неге біз листовканы таратпасқа? Барлығымыз бірігіп, Ақ жолға дауыс берейік. Мына елімізде болып жатқан бұлықтың барлығының уже точкасын қоятын кез келді. Нұр Отанның не істеп отқанын көріп отырсыздар. 30 жылдан бері қандай біз жетістікке жеттік, не істедік біз 30 жыл бойы? Бір көк тазиктен басқа ештеме, ешқандай жетістігіміз жоқ. 30 жыл бойы бізді алдады, 30 жыл бойы бізді тонады. Ұрлағанда Нұр Отан, тонағанда Нұр Отан, зорлағанда Нұр Отан, алдағанда Нұр Отан. Не шығып жатыр соның барлығы қазір Нұр Отаннан шығып жатыр. Сол үшін мына Нұр Отанның қазіргі бұлықтарының тоқтатуына енді біз барлығымыз, бүкіл Қазақстан азаматшалары атсалысып кірісуіміз керек. Болашақ өткені өзіміздің қолымызда. Қазақстанды Қытай басып жатыр. Бір жағында Россия, бір жағында Қытай. Біздің болашағымыз қазір қыл көпірдің үстінде тұр деп айтсақ болады. Ояндыр қазақтар, 5 күндік өмірмен өмір сүрмеңдер. Асхана мен әжетхананың арасында жүгіріп жүргендеріңе риза болмаңдар. Мынандай кішкенте бүлдіршіндердің болашағын ойлаңдар. Ертең күні осылар Қытайдың құлы болып қалмауына жол бермеуіміз керек. Міне осы кішкентай балдардың көздерін мөлдіреген көздерін көрсем жүрегім ауырады. Ертеңгі күні бұлардың өмірлері не болады? Сол үшін мен қазір Ақ жол партиясына дауыс беруге агитацияға ашықтан ашық шықтым. Қолымнан келгенше. Ояныңдар қазақтар, ояныңдар! Ұйықтаған жетеді осы күнге дейін. Қазір Нұр Отан бізге не істеп жатыр? Түк те істеп жатқан жоқ. Ештеме, біз Нұр Отан қазір өздеріне агитация жасап жүр. Тағы да 30 жыл бойы бізді кенедей соруына біз мүмкіндік береміз ба? Жаңа шықтым дворда. Дворға шығып үлкен кісілерден сұрасам, дауыс беріңіздер Ақ жол партиясынан сайлауға келіңіздер десем, ойбай құрысын, сайлауы құрысын дейді. Значит, бүкіл халықтың уже бұл партиялардан көңілі қалған. Қорқады, тек өздерінің ойларын айтуға қорқады. Себебі шаршаған, мына Нұр Отаннан шаршаған әбден. Ашы шындықты айтқан бүкіл белсенділеріміз қамап жатыр, заңсыз. Ұрлап жатқан адамдардың барлығы Нұр Отаннан, жиіп жатқан адамдардың барлығы Нұр Отаннан. Басқа не керек бізге? Қандай дәлел керек сіздерге? Бұлардың кемшіліктерін айтсаң қазір, дін бойынша
діннің атын жамылып, басшыға қарсы шықпаңдар деп бізге агитация жасайды. Біздің молда сымақтыларымыз. Дін мен саясатты екеуін араластырып жеген асыл дінімізді осылар пайдаланып, қазір өздерінің қылмыстарын жасырып отыр. Басқа қандай дәлел керек сіздерге? Қазір мына кісіден сұрайыншы, сайлауға келесіз ба деп қазір көресіздер. Саламатсыз ба. Сізге бір екі сұрақ қойып жіберейінші, онда сіз сайлауға келесіз ба? Дауыс беруге, сайлауға. Қай жерге? Сіз қай жерде пропискасыз, қай жерде сіздің избирательный участогыңыз? Соған байланысты. Жуалы жүзден. Ақ жол партиясында дауыс беріңіз, мына шіріген жүйені құлатуға біз барынша атсалсақ, өзіміздің болашағымыз үшін. Ақ жолға дауыс беріңіз сеніз. Сайын енді. Қорқады көшеде, бәрі қорқады. Сайлауы құрсын дейді. Қазір мен үлкен кісіден сұраймыз, не айтады екен бұл кісі? Саламатсыз ба, аға. Қалыңыз қалай? Аға, сіздің бір екі минут уақытыңыз алсам, сайлауға онына келесіздер ма? Жоқ. Бармайсыздар ма? Не себеп тап, аға? Не себеп? Себеп көп, оның бәрін айта беруге болмайды. Өзіңіздің бір ауыз сөзіңіз айтыңызшы, аға. Жоқ, бармаймын, болды. Бармайсыз, иә? Вот көрдіңіздер ғой, халық уже шаршаған әбден. Нұр Отанның партиясының адамдары, сіздер қалайсыздер, агитация жүргізіп отырсыздар? Халық уже біткен, уже сіздерден шаршап уже. Бүкіл нәрсені істейтін нәрсені істедіңдер ғой. Қазір көреміз, қазір тағы да бір кісілердің ойын тыңдап көреміз қазір. Саламатсыздар ма? Сіздерден сұраса бола ма? Сіздер онына сайлауға келесіздер ма? Кімді сайламақ ойларыңыз бар? Не знаю, честно. Нұр Отан сайлайсыздар ма? Вообще қолдайсыздар ма Нұр Отанды? Көреміз. Ақ жол партиясына дауыс бер. Ал. Дауыс беріңіздер Ақ жол партиясына. Мына шіріген жүйені құртатпаса уже болмайды уже. Қазір осылай халықтың жаймен ой пікірін біле бастаймыз. Өйткені сайлау десе уже бүкіл халықтың төбе шашы тік тұрады. Себебі мына Нұр Отанның қазіргі біздің Қазақстандағы басты партия осы Нұр Отан болып тұрғаннан кейін уже ойлайды да уже Нұр Отанға неменеге дауыс береміз деген. Өйткені өздеріңіз көріп отырсыздар, қазір Қазақстандағы әрбір халықтың жағдайы қандай. Саламатсыз ба, тәте. Бола ма бір минутқа сізден сұрау? Онына сайлауға келесіздер ма? Сайлауға жоқ. Бармайсыздар ма? Себебін білсе бола ма? Білмеймін. Кімді қолдайсыздар? Айтыңыздаршы. Қазір бес партия сайлауға түсіп отыр да. Оны білесіз, біреуі Нұр Отан, біреуі Адал партиясы, біреуі жаңа Ақ жол партиясы, одан кейін жаңа Халық партиясы деген тағы не бар. Сіздер қайсысын қолдайсыздар? Нұр Отанды қолдайсыздар ма вообще? Иә, қолдаймыз. Не үшін қолдайсыздар? Білмеймін, осында дейін Нұр Отанды қолдап жүргенбіз. Осыған дейін қолдадыңыздар, иә? Қазіргі енді сіз өзіңіз намазхан кісі екенсіз. Қазіргі Нұр Отанның шығарып отқан заңы жыныс ауыстыру сізге қатты әсер етпей ма? Жоқ, конечно. Осыған сіз өзіңіздің ойыңыз қандай, пікіріңіз қандай? Соны айтып беріңізші. Мысалы, жыныс ауыстыру? Жоқ, былай сіз түсірмеймін. Жыныс ауыстыру ол өте. Жоқ, сіз түсірмеймін. Сіздер ғой, иә? Даже намазхан кісінің өзін тоқтатып алдым да, сол кісіден өзінің пікірін сұрадым. Қазір міне жол бойы осылай халықтың, қарапайым халықтың қазіргі пікір, ой пікірін сұрастырамын. Өйткені Нұр Отанның адамдары тек қана жақсы жағын көрсетеді да біздің елімізде отқан, оны өздеріңіз білесіздер ғой, тек қана жақсы жағын көрсетеді. Халықтың жан айқайын, халықтың наразылығын олар ешқашан тыңдаған емес, тыңдамайды да. Сайлаудың кезінде ғана олар ауыл аралап халықтың
жағдайын сұрап, сол кезде ғана барады. Оған дейін олар жоқ. Сайлаудан кейін тағы да жоқ. Қазір ана торговый домға дейін біраз халықпен осылай ашықтан ашық сұхбаттасуға тырысамын. Қазір мен жететін жеріме жетіп алайын, қайтып прямой эфирге кіремін. Осы мен осы прямой эфирді тоқтатайын. Ұзағынан болып кетеді уже.